Әскери колледж кадеттері шығыс өңірлік қолбасшылығына қатысты 27-943 әскери бөлімінде бөлімше командирі рөлінде тағылымдамадан өтіп жатыр. Білікті маман бәсекеге қабілетті сарбас тәрбиелейді. Ал ол үшін командирлердің сапалы тұрғыда тәлім-тәрбие алуы аса маңызды. Кадеттер өздеріне бекітілген бөлімшесінің командирі рөлінде біраз мерзімге жуық тағылымдамадан өтеді. Тағылымдама барысында кадеттер бөлімше командирінің лауазымды міндеттерін өздігінен орындау, жеке құрамды басқару мен жауынгерлік даярлық жөнінде сабақ өткізу машықтарын тәжірибе барысында меңгереді. Кадет өзінің көшбасшылық қасиеті мен сеніп тапсырылған бөлімшемен жұмыс істеу әдістемесін пысықтай отырып, командалық әдістемелік дағдысын шыңдайды. Ал олардың іс-қимылын рота сержанттары мен взвод командирлері қадағалайды. Аға әріптестері мен тәлімгерлері ретінде олардың мықты және осал тұстарын айқындай отырып, консультативті және әдістемелік көмек көрсетеді. Қазіргі таңда 27-943 әскери бөлімінде 2-ші мотоатқыштар батальонында әскери тағылымдама өтудемін. Ол әскери тағылымдамада мерзімді әскери қызмет қызметшілермен қалай жұмыс істеу керек екен, олармен жеке сұхбат жүргізіп, олардың мәселелерін жете түсініп, оларды шешуге шаралар қабылдаймыз. Ол әскери тағылымдамада әскери колледж бітіргеннен кейін әскери қатарға қосылған кезде көп көмектесетініне сенемін. Әскери бөлімге алғаш рет келген кадеттер алғашында қателіктерге жол беруі мүмкін. Болашақ сержанттың командалық машықтарын бекіту үшін тағылымдама барысында 27-943 әскери бөлімінде кадеттің көшбасшылық қасиетін жетілдіруге бағытталған шаралар іске асырылады. Оның қатарында бөлімшелердің жауынгерлік атыс дайындығы да бар.